Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгін біз көрсеткіштік функция тақырыбын өтетін боламыз. Және көрсеткіштік функция дегеніміз мынадай түрде болады. Y-те A дәрежесінде X. X дегеніміз бізде айнымалымыз әрі көрсеткішіміз болып табылады. Ал A дегеніміз біздің негізіміз болып табылады. Және негізіміздің мынадай шектеулері бар. 0-ден үлкен болады және 1-ге тең емес болады. Неліктен 1-ге тең емес екенін түсінікті деп ойлаймын. Себебі 1-дің қандай да бір дәрежесі болмасын, ол бәрібір қайтадан 1-ді береді. Y'den 1 деген жаңа түзіп болып қалады. Сондықтан 1-ді ала алмаймыз. Ал 0-ден үлкен болып табылады дейді. Неге 0-ден үлкен болады? Оған жауап беріп көрейік. A-ның 3-тен 1 дәрежесі тең болады A-ның 6-тан 2 дәрежесіне. Әлбетте бұған келісеміз. Себебі 6-тан 2-ні қысқартатын болса, қайтадан 3-тен 1-ді аламыз. Сондықтан бұл екі өрнек бірдей болып тұр. Ал енді оған мәндер беріп көрейік. Дәл осы 0-ден кіші мәндерді. Мұндағы A-ның орнына -8-ді алайық мысалы. Сонда не болады? -8-дің 3-тен 1 дәрежесі деген мәнді аламыз. Ал -8-дің 3-тен 1 дәрежесі дегеніміз ол әлбетте кубтық түбірасындағы -8-ді береді. Және одан -2 шығады. Я, бұған келісеміз. Ал енді дәл осы -8 деген мәнді мұнда беріп көрейік. Мына екеуі тең деп айттық. 6-тан 2 деген дәрежеміз қысқартсақ 3-тен 1-ді аламыз дедік. Ал енді осындағы A-ның орнына -8-ді беріп көрейік. Сонда біз не көріп отырмыз? -8-дің 6-тан 2 дәрежесі дегеніміз 6 дәрежелі түбір астында -8-дің квадраты. -8-дің квадраты бізде 64-ті береді. Ал 64 дегеніміз 2-нің 6 дәрежесі болғандықтан бұдан біз 2 деген мәнді аламыз. Енді біз не байқап отырмыз? Мұнда біз -2 деген мәнді алдық, ал мұнда 2 деген мәнді алдық. Ал бірақ біз A-ның 3-тен 1 дәрежесі және A-ның 6-тан 2 дәрежесі деген тең нәрсеге бірдей мәндерді беріп отырып 2 түрлі мәнді алдық. Мінекей байқап отырған шығарсыздар, неліктен A 0-ден үлкен болатын. Яғни, кубтық түбір астындағы x пен x-тің 3-тен 1 дәрежесі бірдей нәрсе емес. Яғни, әлбетте бірдей бола алады мысалы. X 0-ден үлкен болған жағдайда мына теңдік орындалады, екеуі бір-біріне тең. X 0-ден кіші болған кезде түбір үшін еш нәрсе болмайды, ал бірақ мұнда көрсеткіштік функция үшін ол орындала алмайды. Неліктен екенін көріп отырсыздар. 3-тен 1 және 6-тан 2 үшін екеуінде 2 түрлі мән алып отырмыз. -2 және 2. Мінекей осы үшін бізде A 0-ден үлкен болып табылады. Енді A дегеніміз бізде 0-ден үлкен болатын болса және 1-ге тең болмайтын болса, онда бізде 2 түрлі аралық болады. Біріншісі 1-ден үлкен сандар үшін A дегеніміз 1-ден үлкен болған жағдайда және 0 менен 1-дің арасында жатқан кезде. Енді осыған байланысты 2 мысалды алайық. Y-тен 2-нің x дәрежесі. Яғни 2 дегеніміз бұл жерде 1-ден үлкен. Және Y-тен 2-ден 1 дәрежесінде x. 2-ден 1 дегеніміз ол 0 мен 1-дің арасында жатады. Және осы екі аралықтағы мәндеріміз үшін біздің графиктеріміз екі түрлі болады. Бірінші, Y-тен 2 дәрежесіндегі X-тің графигін талқылайық. Енді осыған мәндерді беретін болсақ, X-ке мысалы 0-ді берсек, 2-нің 0 дәрежесі 1-ді береді. X-ке 1-ді берсек, 2-нің 1 дәрежесі 2-ні береді деген сияқты осылай таблица құрдық та, енді графигімізді тұрғызатын болсақ, мінекей 0-ді берсек 1 болады, 1-ді берсек 2-ні аламыз, 2-ні берсек 4-ті аламыз деген сияқты. Неге осылай өсе беретін біздің графигімізді аламыз. Енді осы графиктің қасиеттерін тізіп шығатын болсақ, сонымен бұл графиктің қасиеттері мынадай болып табылады. Біріншісі, dx тең болады r-ге. Яғни анықталу облысы бізде шексіз болып табылады. R дегеніміз минус шексіздіктен плюс шексіздікке дейін. Яғни x-тің бойынан кез келген мәнді бере аламыз. Минус шексіздіктен плюс шексіздікке дейінгі. Себебі ешқандай шектеу жоқ оған байланысты. Тақта емес, жұпта емес. Яғни Y өсіне де қатысты және X өсіне де қатысты симметриялы емес. Графигіміз өспелі екенін түсінікті, оң жақтан неғұрлым қандай мәндерді алған сайын графигіміз өсіп бара жатыр. Графигіміз төменде Y-тен 0 мен шектелген, ал жоғарыда шексіз. Y-тен 0 мен дегенде ол 0-ге тең бола алмайды. Ешқашан тең болмайды. Бірақ қаншалықты теріс мәндерді берген сайын ол 0-ге өте қатты жақындай береді, шексіз жақындай береді. Бірақ 0-ге тең болмайды. Сондықтан 0 менен шектелген, ал жоғарыда шексіз екені көрініп тұр. Қанша мәнді берсек, ол өсе береді. Және экстремумда жоқ. Егер қандай да бір мысалы қисықтар болатын болса, біз максимум нүктесі немесе минимум нүктесі деген сияқты осындай белгілерін белгілеуімізге болатын еді. Ал бізде ондай жоқ. Жай ғана өсіп бара жатыр. Сондықтан экстремумдары жоқ деп айтамыз. Графигіміз үзіліссіз, себебі ода арада тоқтау жоқ. Қандай да бір жерден тоқтап, одан кейін жалғасып кеткен жоқ. Сондықтан үзіліссіз болып табылады. Және соңғысы 7-ші қасиетіміз мәндер жиыны ол 0-ден плюс шексіздікке дейін. Мәндер жиыны дейтініміз бізде Y-тің қабылдайтын мәндері. Y-тің қабылдайтын мәндері ол мында көріп отырмыз 0-ге жанаса алмайды,
y'den 0 дегенді ала алмаймыз жауапқа. Және болса 0-ден бастап плюс шексіздікке дейін шексіз өсе беретінін көріп отырмыз. Енді y'ден 2-ден 1 дәрежесінде x дейтін функциямыздың графигіне назар аударатын болсақ, оның қасиеті дәл алдыңғыдай болады. Минус шексізден плюс шексізге дейін симметриялы емес. Бірақ бір ерекшелігі ол кемімелі болып табылады. Жаңағы біздің графигіміз өспелі болған еді. Ал мұнда кемімелі. Сонда графигіміз бізде екеуі бір-біріне қарама-қарсы болып табылады. Неліктен екенін түсіндік деп ойлаймын. Себебі 2-ден 1 дегеніміз бізде 2-нің минус 1 дәрежесін береді. Демек 2-нің минус x дәрежесі мен 2-нің x дәрежесі. 2-нің минус x дәрежесі сол 2-нің x дәрежесіне қарама-қарсы болады. Мынау жасыл функциямыз бізде 2-нің x дәрежесі үшін сол график болатын болса, онда мына көк графигіміз бізде 2-нің минус x дәрежесі, яғни 2-ден 1-дің x дәрежесінің графигі болып табылады. Сонда бұл графиктер бір-біріне осылай симметриялы болып табылады. Енді көрсеткіштік функция деген және оның графигі біршама түсінікті болатын болса, енді логарифмдік функцияларға өтетін болсақ. Ал енді логарифмдік функцияны түсіну үшін жаңағы айтқан көрсеткіштік функциямызды еске алайық. 2 дәрежесіндегі x деген мынадай біздің көрсеткіштік функциямыз. X-ті табу керек болатын болса, біз не істейміз? 8-дің бізде 2-нің кубы екенін білеміз. Сондықтан 8 дегенде 2-нің кубы дейміз де, осыдан бізде негіздері тең болғандықтан x тең болады 3-ке деп айта аламыз. Ол түсінікті. Ал енді мынадай мысалдар болатын болса, 2-нің x дәрежесі тең болсын мысалға 7-ге, немесе 2-нің x дәрежесі тең болсын 9-ға, немесе 3-тің x дәрежесі тең болсын 4-ке. Яғни 2-нің қанша дәрежесі бізде 7-ні береді, немесе 2-нің қанша дәрежесі 9-ды береді. Былай ойланып қаратын болсақ, бізде ол рационал сан емес, 2, 3 деген сияқты. Бірақ ондай дәреже бар бізде. Неліктен екенін біз графиктен ала аламыз. Мысалы, мынадай біздің 2-нің x дәрежесінің графигі. Ал осыған бізде 2-нің x дәрежесі 7-ге тең болған жерді алуымызға болады. Яғни y-дің бойынан біз 7-ні аламыз. Және мұнда графигімізбен қиылысқан нүктеден төменге қарай түсіретін болсақ, бізде қандай да бір 2 менен 3-тің арасында жатқан санға тең болады. Демек x-ке осы аралықтағы мәнді берген кезде біз 7 дейтін мәнді алдық. Сол сияқты 3-тің x дәрежесі үшін де графикті алып қарасақ және 2-нің x дәрежесінде мысалы 9-ға тең болған жерді мінекей 9-ға тең болған жерін алсақ, ол қандай да бір мәнді беріп тұр графикте. Мінекей осындағы x дегенді көрсету үшін біз логарифм деген ұғымды енгіземіз. Мінекей сол x-ті табу үшін біз мынадай жасаймыз. Логарифм дейміз де, оның негізіне 2-ні қойып, 7-ні береміз. Яғни x дегеніміз бұл жерде дәреже көрсеткішін береді. Осы дәрежені көрсету үшін, осы дәреже неге тең екенін көрсету үшін мынандай жағдайларда оны біз логарифмге көрсетуімізге болады екен. Негізіне 2-ні қоямыз және 7-ні береміз аргумент ретінде. Яғни 2-ге қандай дәрежені берсек, біз 7-ні аламыз деген мағынаны береді екен мұндағы логарифм. Яғни a дәрежесіндегі x тең болады v-ға дейтін болса, осындағы x-ті көрсету үшін біз жай ғана x тең болады дейміз де, логарифм a негізіндегі v деп көрсетуімізге болады екен. Енді ол графикті қалай көруімізге болады, логарифмнің графигі қандай болады. Мынау біздің сол көрсеткіштік функциямыз болып табылады. A дәрежесіндегі x, a бізде 0-ден үлкен болған жағдайдағы жаңағы графигіміз болып табылады. Көрсеткіштік функцияның графигі. Осы көрсеткіштік функцияның графигін біз логарифмдік функцияның графигіне айналдыруымызға болады. Бізге әдетте x пен y-дің өстерін ауыстырсақ болды деп айтады. Ал оны біз одан да оңайырақ жасауымызға болады. Мысалға мынанда қағазға салдық деп ойлайтын болсақ, сол көрсеткіштік функциямыз. Неге мынау қағаз бетінде көрсеткіштік функциямызды салдық. Және оны біз былай жасаймыз. Қағазды аламыз да арғы бетін аударамыз. Және сол аударылғаннан кейін оны 90 градусқа осылай бұрып қарайтын болсақ, осы аударған кездегі мінекей мына тұрған график бізде логарифмдік функцияның графигі болып табылады. Ал мұндағы өстеріміз дәл өздерінің орнына тұрады. Мынау біздің y өсіміз болады, ал мұндағы өсіміз x-тің өсі болады. Яғни логарифмнің функциясы осындай болады деп айттық. Ол бізде ол негізіміз бірден үлкен болған жағдайда. Ал бірден кіші болған жағдайда біздің графигіміз қандай болады? Яғни мұндағы a дегеніміз бізде 0 мен 1-дің арасында жататын болса, 2-ден 1 деген сияқты. Онда біздің графигіміз мынадай түрде болады. Мына қызыл сызықпен сызылған. Ал a 1-ден үлкен болатын болса, жаңа графигін көрсеттім. Мінекей логарифмнің графиктерін тұрғыздық. Енді логарифмдік функцияның қайдан келгені және оны графигі түсінікті болған болатын болса, онда біз келесі видеода, яғни бұл бірінші бөліміміз болып табылады видеоның, екінші бөлімінде осы логарифмдік функцияның
формулаларына келіп тоқтайтын боламыз. Бізде қаншама формулалардың бар екенін білеміз, және ол формуланы әдетте бізде жай ғана жаттап алу керек екенін айтады. Әлбетте олай да жаттап алуға болады, бірақ көпшілігімізде сұрақ пайда болады. Ол формулалар қайдан шықты, не үшін керек және қалай қолдануға байланысты. Сондықтан келесі бөлімде біз осы сұрақтарға жауап беретін боламыз.